Фукусима атом электростанциясындағы жер сілкінісіне тура 10 жыл. Рейтер агенттігі қатерлі аймақтан кетуден бас тартқан және осы күнге дейін сол жерде тұратын ер адамның оқиғасы туралы баяндайды. Сакайо Като атом электростанциясындағы апаттан кейін радиациядан асығыс қашып кеткен тұрғындардың үй жануарларына көмектесу үшін бұл аумақтан кетпеу туралы шешім қабылдапты. Қазір оның қамқорлығында 41 мысық бар. Олардың барлығы оның үйінде және көрші бос ғимаратта өмір сүреді. Бұл жерде бір мысық қалса да осында боламын. Соңына дейін оларға қамқорлық жасаймын. Содан кейін ғана мен тып-тыныш кете аламын, дейді жігіт ағасы жапондық журналист Тим Келли мен фоторепортер Ким Кунг Хунға берген сұхбатында. 57 жастағы ер адам бұрын шағын құрылыс компаниясының иесі болған. 160 мың тұрғынды эвакуациялау кезінде үйде қалу туралы шешімді аяқ асты қабылдағанын айтады. Апаттан кейін ол тасталған үйлерді бұзуға көмектескен. Сол кезде әр ғимараттан иесіз қалған үй жануарларының өлекселерін тапқанын айтады. Сакайо Катоның үйіне жақын жердегі өрістер қазір белсенді түрде залалсыздандырылуда. Яғни жуырда басқа тұрғындарда туған мекеніне оралуға мүмкіндік алады. Токиодағы олимпиада ойындарына дайындық аясында Фукусиманы ұлттық жаңғырудың символына айналдырғысы келген үкімет те осыған шақырады. Бірақ көптеген жапондықтарды әлі де атом станциясы инфрақұрылымның жоқтығы мен жұмыс орнының аздығы алаңдатады. Сондықтан адамдар қайтып оралуға асықпауы да мүмкін, деп аяқтайды Рейтер. Меган Маркл ақыш президенттігінен дәмелі болуы мүмкін. Бұл болжам батыс басылымдарының беттерінде пайда бола бастады. Британдық Daily Mail газеті мұндай сценарийдің жаны бар, дейді. Және бұл пікірге дәлелдер де келтіріпті. Меганның Опра Уинфриге берген сенсациялық сұхбаты оның саяси мансабының басталуына негізгі серпін болуы мүмкін. Себебі бұдан кейін 39 жасар Маркл бірден жоғары дәрежелі демократтармен байланыс орната бастады, деп хабарлапты Тони Блэр әкімшілігінің ардагері. Сондай-ақ Сассекс герцогиниясының мақсаты ақыш президенті лауазымына жету үшін науқанды бастау және қаражат жинау тобын құру, деп санайды дереккөз. Daily Mail өткен жылы Меганның құрбысы Vanity Fair журналына берген сұхбатында британдық корольдік отбасының мүшесі болғанына қарамастан Маркл Вашингтон саясатына араласу мүмкіндігін сақтап қалу үшін Америка азаматтығынан бас тартпағанын айтқан болатын. Егер Меган діттегеніне жетсе, ол ақыш алғашқы әйел президенті болар еді. Және Хиллари Клинтон сүрінген тұста үлкен жетістікке қол жеткізері сөзсіз. Ол сонымен қатар саясатқа бет бұрмас бұрын 40 жыл Голливуд актері болған президент Рональд Рейганның ізін басар еді. Мақаласының соңында басылым Меганның достары оның саяси амбициялары туралы қауесетті бұрыннан ақтарататын, дейді. Олар тіпті оны орындалған америкалық арманға да балапты, делінген мақалада. Жаппай жасыл желегі отырғызу климаттың өзгеруін тоқтатуға көмектесе ме? Евроньюс тілшісі Джереми Уилкс сала сарапшыларына жүгініп барып, бұл сұраққа жауап берген. Сонымен Италияның орман кеңесінің директоры Диего Флориан бұл мәселеде ағаштар бізге үлкен көмекші бола алатынына сенімді. Италияның солтүстігінде бүгінде теректер бір жарып гүлдей бастады. Осы сәттен бастап күзге дейін олар күн сайын атмосферадан көмір қышқыл газын сіңіреді, деп түсіндіреді ол. Күн сәулесі мен ауадағы көмір қышқыл газының арқасында ағаш өседі. Мұндағы бір ағаштың құрамында бір тоннаға жуық көміртегі бар. Олай болса, теориялық тұрғыда көмір қышқыл газы шығарындыларын өтеу үшін қанша жаңа ағаш отырғызу керек? Орташа алғанда еуропалық тұрғын жылына 5-ден 7 тоннаға дейін көмір қышқыл газын шығаратынын білеміз. Сондықтан теориялық тұрғыда бұл шығарындылардың орнын толтыру үшін кем дегенде 5-7 жасыл желек қажет, деп тәптіштейді бақ басқарушысы Фабрицио Малар. Алайда сарапшылар басымдықтарды дұрыс таңдауды бастау керек, дейді. Яғни ағаш кесуді тоқтату керек. Бұрыннан бар жайқалған жасыл ормандарды бағалау қажет. Және жаңа ағаш отырғызуға емес, шығарындыларды азайтудың басқа жолдарын іздеген абзал, дейді мамандар. Ағаш отырғызу экологиялық таза болудың жалғыз жолы емес. Өнеркәсіптік тұрғыдан алғанда ең алдымен шығарындыларды азайтуға тырысу керек. Содан кейін ғана азайтуға келмейтін қалдықтарды өтеу туралы ойлануымызға болады, деп аяқтайды Евроньюс тілшісі.